Жамбыл облысындағы Ақтоған ауылының оқушылары мәдениет үйі мен әкімдік ғимаратында оқып жүр. Білім ұясындағы күрделі жөндеу жұмыстарына байланысты 600-ден астам бала басқа нысандарға көшірілген. Оқушылар өз мектебіне қашан оралады? Ала жазай жүргізілген жөндеу жұмыстары неге аяқталмады? Өңірдегі әріптесім осы сауалдарға жауап алды. Ақтоған ауылындағы мектептің іргетасы жарты ғасыр бұрын қаланған, содан бері күрделі жөндеу көрмеген ғимараты әбден тозған. Осыған байланысты оқушылар мамыр айында мәдениет үйі мен ауылдық округ әкімдігіне көшірілді. Қазір оқу процесі кесте бойынша жүріп жатыр, дейді мектеп директоры Лияс Жүнісжанов. 623 оқушының 4 сыныбы ауылдық округте әкімдік ғимаратында оқу процесі ұйымдастырылды. Оқу ғимаратына байланысты қазір көрсеңіздер болады. Біз ішкі дәліздегі бөлмелерді бөліп, сыныптарды жасақтап қойдық. Бұл ауылдық мәдениет үйіне келу себебіміз бізде жол, күре жол болып табылады. Республикалық деңгейдегі сол себепті біз балаларды басқа мектепке апарып оқыта алмаймыз. Сонымен қатар жақын маңдағы 33-ші орта мектеп, және бізге жақын Америка ауданының кіребесіндегі 18-ші Аққоз Қосанұлындағы мектептер сыныптары толық. Мектептің бар жиһазы мәдениет үйіне көшірілген, әр сынып ағаш қабырғалар арқылы бөлінді. Қазір мектептегі жөндеу жұмыстарының 85% аяқталған. Аудан әкімінің айтуынша, оқу ошағының қабырғасын сейсмикалық нығайту шаралары біраз уақыт алған. Ғимарат қабырғасын сейсмикалық нығайту кезінде сыртымен іші толығымен темірмен бекітіліп бетон құйылды. Арматураны тоқуға, сыртынан да ішінен де бетондауға біршама уақыт кетті. Мердігер өз міндеттемелерін орындамады деп айтуға негіз жоқ, тіпті кестеден озып келе жатыр. Мұндай күрделі жөндеу жұмыстары кезінде тиісті стандарттармен жөндеу мерзімі бар. Ауыл мектебін күрделі жөндеу жұмыстары қазан айына дейін аяқталуы тиіс. Бұдан бөлек облыс бойынша тағы 5 мектептің ғимараты қайта жаңғыртылып жатыр. Нұрлан Жақпеков, Анастасия Сулейманова, Бақытжан Бапаев, Ильдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кейзет.